Саламатсыздар ма? Біз сіздермен ағарай регистрлер тақырыбын жалғастырамыз. Бүгінгі дәрістің тақырыбы айналымдық жинақтау регистрлері. Жалпы жинақтаудың айналымдық регистрлері қалдық регистрлеріне ұқсас келеді. Бірақ ол үшін қалдық ұғымы мағынасыз болады. Айналым регистрі тек айналымдарды жинақтайды. Сондықтан мұндай регистр үшін жүйе құратын жалғыз виртуалды кесте, төңкерістер кестесі болады. Сіз бұған дейін регистрлер екі түрге бөлінеді. Регистр накоплений и регистр оборотов дейді. Яғни қалдықтар регистрі және айналымдар регистрі. Қалдықтар регистрі ол көбіне жаңағыдай бір нәрсені қосып отырады. Мысалы, бір белгілі бір өріс бойынша қосындыны есептеп отырады, немесе керісінше азайтып отырады да қалдықты есептеп отырады. Солай ғой. Ал айналымдар регистрі, ол мысалы, именно белгілі бір уақыт аралығында қанша сату жүргізілді, немесе белгілі бір клиент қанша рет осы мысалы базадан осындай нені сатып алды, ол не үшін керек, мысалы болашақта сол клиентке скидкалар беру үшін мысалы, немесе мысалы ең бір нені үздік клиент деген сияқты сондайларды анықтау үшін сол кезде айналым регистрлері ыңғайлы болып табылады. Жалпы айналым регистрі ол қалдық регистріне ұқсас, бірақ бұл жерде енді остатки деген қалдық ұғымының мағынасы жоқ болып кетеді. Яғни қалдықтар регистрін қолдануға болады, себебі қалдықтар регистрінің ішінде қалдықтар да айналымдар да бар. Қалдықтар регистрін қолдануға болады, себебі екеуін де қамтиды бұл регистр. Бірақ егер қалдық ұғымы, яғни қалдық көрсеткіші маңызды болмаса, яғни мысалы көрсетілген қызметтер саны бойынша қалдықтарды санаудың мағынасы жоқ. Солай ғой. Онда регистрдің айналымдық түрін қолданған жөн. Айналымды регистрді қолданған кезде деректерді алу жиілігі маңызды. Себебі айналымдық регистрлер регистрдің белгілі бір өлшем жиынтығы бойынша белгілі бір кезеңдер үшін деректерді алуды жеңілдетуге мүмкіндік беретін механизмді қолдайды. Жаңа айтып кеткен белгілі бір мерзім немесе кезең аралығында, мысалы, қанша сату орындалды, ол клиент, мысалы, нешінші рет келіп тұр, қанша сатып алды, немесе сондай сияқты мәліметтерді ескере отыру үшін осы айналымдық регистрлер ыңғайлы. Жаңа айтып кеткендей, қалдық регистрінде қолдануға болады, себебі оның ішінде де айналымдар бар. Бірақ айналымның регистрін қолдану ыңғайлырақ болады. Мысалы, бір қызмет көрсету деген құжатты алатын болсақ, мысалы, оның қозғалысын қалыптастыру кезінде біз қызметтердің өзін ескермей, тек жұмсалған материалды ескереміз. Ал есепке алу үшін белгілі бір уақыт аралығында қанша қызмет көрсетілгенін және қызметтердің мөлшері қандай екенін білу керек болса, бұл жағдайда біз мына нелерді еске сақтауымыз керек. Қандай қызмет көрсетілді, яғни ол не үшін керек бізге? Қызметтер рейтингісін анықтау үшін. Мысалы, бір магазинде немесе бірнеше қызмет түрі көрсетіледі. Соның қай қызмет түрі сұранысқа ие екенін анықтау үшін біздер қандай қызметтер көрсетілді деген мәліметті анықтауымыз керек болады, мысалы. Екінші, қандай клиентке қызмет көрсетілді? Яғни жаңа айтып кеткен, оған жеңілдік беру үшін, мысалы, бір клиент бір емес, мысалы, осы көрсетілген периодтың ішінде бірнеше рет не істеп тұрса өзі сол дүкеннен немесе басқа бір орталықтан. Мысалы, ол мотивация үшін ол ондай клиенттерге, постоянны клиенттеп, скидкалар, жеңілдіктер беріледі. Сондай кезде сол клиенттерді есепке алып отыру ыңғайлы. Келесі,
қандай қызметкер қызмет көрсетті дейді. Енді жұмысшы, мысалы, магазиндегі сатушы, я дүкендегі немесе жана бил консультант болсын ол. Ол мысалы біреуі таңнан кешке дейін бірнеше клиентті обслуживать етіп көп жұмыс істейді, ал екіншісі мысалы бір-екі клиентке ғана қызмет көрсетеді, бірақ екеуі бірдей айлық алады. Сол кезде стимул үшін мысалы сонда есепке алып отыратын болса, кім қай қызметкер қызмет көрсеткен, оның жалақысына мысалы надбавка ма, премия ма қосатындай қылып солай ұйымдастыруға болады. Сон осы көрсетілген үш не бойынша барлығын есепке алып отыру үшін айналымдар регистрін қолданамыз біздер. Себебі жинақтау регистрлары бұл мәселелерді шешу үшін ешқандай өз көмегін тигізе алмайды. Сол кезде айналым регистрі іске қосылады. Ол үшін мындай амалдарды орындаймыз мысалы. Жаңа конфигурация, конфигураторда жаңа конфигурацияда жаңағы не? Жаңа регистр қосамыз және оның түрін айналымдар деп таңдаймыз, яғни обороты деп, я? Және оған келесі регистр өлшемдерін жасаймыз. Мысалы, жаңағы номенклатура, клиенты, сотрудники деген үш справочникті тип қылып алып, мынандай регистр ресурстарын жасаймыз. Количество, выручка, стоимость, де, типтар. Осы амалдарды орындап болғаннан кейін, бұл осы соңғы екі неде біз бір мысал ретінде қарастырып отырмыз, жаңағы айналымдар регистрін құруды. Бізде иерархия бар, ол иерархия түрінде көрсетілген неде, мынандай иерархия шығу керек. Өлшемдерге номенклатура клиент сотрудник, ал ресурстарға количество выручка стоимость деген үштен не пайда болу керек. Содан кейін конфигурация нысанын өңдеу терезесін ашып, қызмет көрсету құжаты және бетбелгіде қозғалыс. Бұл құжат сату регистр бойынша қозғалыстар жасайтынын көрсетеді. Соны осы настройкада осы параметрлерді қойғаннан кейін бізде сәйкесінше жаңағы амалдарды орындайтын айналымдар регистрі іске қосылу керек. Жалпы қысқаша айналымдық жинақтау регистрі туралы мәліметтер осылай. Қысқаша енді регистрлар тақырыбын біз бұйырса осы неден кейін аяқтаймыз. Ары қарай сосын келесі тақырыпқа көшетін боламыз. Қазір қысқаша осы материалды игеріп, сұрақтарым болса чатқа жазарсыздар. Сау болыңыздар.